Қайырлы кеш, құрметті телекөрермендер, өздеріңізбен бірге әдеттегідей әр сенбіде апталық ақпар сараптамалық бағдарламасы, бағдарлама тізгіншісі мен Жандос Хамза, алдымен апта ішінде біздің қырағы тілшілердің назарына іліккен ақпараттардың маңызды деген бөліктерін таңдап іріктеп, қысқаша көз жүгіртіп өтсек. Ресейге салынған санкция төл теңгемізді девальвацияға ұшырата ма? Бұл туралы еліміздің жауапты министрлері мен экономистеріне айтады. Аймағымыздағы май зауыты. Осыдан біраз жыл бұрын ашылып, алайда қаржылық қиындықтардан тұралап қалған зауыттың іске қосылуына жергілікті кәсіпкерлер атсалысқан. Облыс орталығында үстіміздегі жылы бірнеше жаңа нысандар салынбақ. Бұл мәселе облыстық әкімдікте талқыланды. Көршілес Ресейге салынған санкция салқынының еліміздің экономикасына тигізер ықпалы қандай? Өткен аптаның аяғында ақыштың алпауыт қаржыгерлері Ресей елінің экономикасында ойып тұрып орын алатын олигархтар мен ірі компанияларға қарсы санкция жариялады. Санкция салдарынан Ресейдің қор нарығы күрт құлдырап, қалталы ресейліктердің қаржылық байлығы бір күнде 12 миллиард долларға дейін ортайған. Ірі екі ел экономистерінің бұндай текетіресіне не себеп болды десек, сарапшылар мұны сыртқы саясаттың салқындығынан деп топшылап отыр. Және естеріңізде болса, бұл Ресейге қарсы салынып отырған алғашқы санкция емес. Бұған дейін де салынған санкцияларға әбден бейімделіп, еттері үйрене бастаған ресейліктер бұрынғыдай емес, қазір мұндай сауда соғысына аса қатты селт етпейтіндей. Көпірге келгенде түйенің үлкені таяқ жейтіні сияқты салынған санкция ірі компаниялар мен миллиардерлерге салмақ салмаса, қарапайым халыққа аса қатты ауыртпалықты байқалмас. Ал біздің елімізге көршілес Ресейге салынған санкция еш әсерін тигізбейді деп айталамыз ба? Еуразиялық экономикалық одағатты бір ноқтаға бастары байланған елдер есебінде санкциядан ел экономикасы қандай зардап шегеді? Бұл туралы біздің министрлер мен экономистер не дейді? Толығырақ келесі сюжеттен көрейік. Қазақстандағы ақша айырбастау орындарында доллар қымбаттады. Долларды 325 теңгеден сатуға болады. Максималды көрсеткіш 328 теңгені құрап тұр. Ал бағы өкілдері 9 сәуірді қара дүйсенбі деп атап отыр. Айта кетсек, ақш Ресейдің бірқатар ірі бизнесмендер мен жоғары шені шенеуніктерін бірқатар компаниясын санкциялық тізім енгізген болатын. Осының салдарынан рубль құлдырап, ресейлік компаниялардың акциялары арзандап кетті. Ресейлік қалталылардың байлығы 12 миллиард долларға қысқарды. Қор нарығында рубльде әлсіреп, доллар мен еуро күшейді. Бірден Қазақстанда да теңге құлдырады. Алайда ұлттық банк бұны девальвацияға жатқызбай отыр. Банк басшылығы тіпті доллардың қымбаттап жатқанынан хабарсыз болып шықты. Бүгін таңертең 6 теңгеге 7 теңгеге біздің теңге де құнсызданып кетті. Енді ары қарай тағы өсе беруі мүмкін. Мен жаңа ғана шықтым, мен әлі неше теңгеге, мен таңертең бір осы тұрмын ғой, білмеймін. Рахмет. Ондай ақпарат сонда сіздерді кешегі дайындалған жоқсыздар ма? Ешқандай шара қабылдамаған ұлттық банк тарапынан осындай жағдайға. Бізде мен ақырғы сұраққа жауап беремін. Бізде, сіз білесіз, 8-15 жылы тамыз айынан бастап, теңгенің айырбастау бағамы еркін. Сондықтан оған ұлттық банктың әсерін тигізелмейді, реттей алмайды, бақыла алмайды. Көршіде орын алған ахуалдың біздің елге сызаты түсетіні сөзсіз. Ел экономикасына алаңдаулы үкімет ендігі арнайы кеңес өткізіп, мәселені талқылап жатыр. Первый рыночный день, первый торговый день после объявления санкций, они 6 апреля были объявлены. 6 сәуірде санкция жарияланғаннан кейін бірінші сауда күні бұл барлығына кері әсер етті. Русал акциялары едәуір құлады. Ресейлік рубльдің едәуір өзгерген байқап отырмыз. Біріншіден, біздің экономикамызға әсерін бағалау үшін алдағы 2-3 күнде жағдай қалай өрбейтінін көруіміз қажет. Сіздер білесіздер, нарықта бұл қобалжу туғызды. Оның үстіне кейбір мәселелер саясатпен байланысты. Сондықтан, ең әуел Ресейде қалай дамитынын бағамдауымыз керек. Егер рубль жүйелі түрде әлсіресе, онда белгілі бір әсерін тигізетін шығар. Ну, санкционный режим, мы не находимся страна, которая находится под санкциями. Ресейдегі жағдайға келсек, біз санкция салым жатқан ел емеспіз ғой. Ал еуразиялық экономикалық одақ аясында қарасақ, көрші елдегі ахуал әсер етуі мүмкін. Сондықтан қазір премьер-министрдің төрағалығымен экономикалық саясат бойынша кеңесін өткіземіз. Осы мәселені талқылаймыз. Ал сарапшылардың пікіріне сүйенсек, Ресейде орын алып отырған жағдай қайталануда. Қырым ахуалына қатысты салынған санкциядан кейін девальвация орын алғанды. Сол кезде де олар валюта бағамын көпке дейін ұстай алмағаны есімізде. Алдына текетірес тек ақш пен ғана емес, Еуропа елдерімен орын алып отыр. Ресей экономикасында ойып тұрып орын алатын олигархтарға салынған санкцияның әсері оңайға соқпас. Ал көршімен біздің елдің экономикасы тығыз байланысқан. Нәтижесінде рубль құлдырап, теңгені де өзімен бірге әлсіретуде. Тағы да ұйықтап қалған ұлттық банк болса девальвация жоқ деп интервенция жасауы мүмкін. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы,
Астанадан. Экономикасының көп бөлігі сыртқы саудаға тәуелді елдерге жоғарыдағыдай санкциялардың белгілі бір деңгейде кедергі келтіретіні белгілі. Сол себепті елдің экономикасын ілгерілету үшін ішкі нарықтағы өз өнімдерімізді көбейтуге күш салғанымыз үшін. Осы аптада облысымызда май комбинат іске қосылды. Жалпы жұмысы 2010 жылдан бастау алған зауыт кейіннен әртүрлі себептермен жабылып қала жаздаған. Алайда май комбинатын қайтадан қолға алған жергілікті жеке кәсіпкер бүгінгі таңда зауыт құрылғыларының 70% жаңартып қайтадан іске қосып отыр. 3 жылдан астам уақытта модернизацияға арнаған зауыттың тауар өндіру қуаттылығы да бұрынғыдан бірнеше есеге артыпты. Қайталап іске қосылған зауыт туралы толығырақ келесі бейнематериалдан көрейік. Бұл теректі ауданда бой түсіп қайта түлеген май комбинаты. Бүгінгі таңда май өңдейтін зауыт құрылғыларының 70% жаңартылыпты. Соның арқасында зауыттың май өндіру ісі де артқан. Мәселен, өткен жылдары зауыт 24 мың тонна өнім өндірсе, биылғы жылы комбинат 20 мың тоннаға жуық май өндіріпті. Біздер 3 жыл бұрын жаңғырту бастадық бұл комбинатта. Жаңғыртудан кейін біздің қуаттылығымыз 3-3 артты. Бұрын 60 тонна болса, қазір 180 тонна. Және майдың шығымы 15% дейін өсті. Бұрын 30 болса, қазір 45% дейін. Біздер оны бұнағы күнбағыс дәнегін тазалау және оны дайындау арқылы және экстракция деген цех қойылды. Соған байланысты біздің шығым және өнімділік қуаттылығы артырылды. Жаңадан іске қосылған зауытта 103 адам жұмыстанып жатыр. Олардың 70-і осы қойма ауылының тұрғындары. Қайта іске қосылған зауытта қызмет жасап жатқан жұмысшылар жұмысын айда жалақымызды уақытылы алып отырмыз. 2009-дан бері жұмыс жасап жатырмын осы зауытта. Өте қуаныштымын ауылымызда осындай зауыт салынып, жұмыс орны көбейіп жатқанына. Жұмысымыз жақсы, сапалы өнім шығарып жатырмыз. Заявкамыз спрос көп. Көп жетістіктерге жетіп жатырмыз. Дополнительный цехтар салынып жатыр. Жұмыс орны көбейіп, осылай тек әрдайымда зауытымыз деген жұмысшылар алып, жанұяларын асырайтын болып, осылай тек жақсы жетістікке жете берсе, мен өте қуаныштымын. Жалақымызды көбейтсе де болады. Осы мекемеде механизатор болып жұмыс істеймін 2004 жылдан бері. Жұмыс барысы өте жақсы. Жұмыс ұнайды, өте ұнайды. Қазір жақсы жетістіктерге жетіп жатырмыз. Жалақымасы елесі уақытылы. Бұрын мен осыған орналаспастан бұрын қойымы аст қабылдау пунктінде істеген болатын 14 жылға шейін. Ол кезде 3-4 айлап айлығы кідіртіліп берілетін. Ал қазіргі уақытта айлық 105 мыңға шейін беріліп тұрады. Май комбинатының жұмысымен танысу үшін арнайы табан тіреген облыс басшысы зауыттың қызметкерлерімен де кездесті. Алтай Сүйдірұлы бұл өндіріс ошағының мән маңызын атап өтіп қызметкерлерге алғысын білдірді. Енді 2 жыл үлкен жұмыс жасалды бұл жерде. Сол үшін жаңа технологиялар тартылып, көп қаражат құйылып, алдағы тұрақты жұмыс істейді деген сеніміміз бар. Себебі біздің шаруа қожалықтарымыз өзінің шығарған еккен өнімін бәрін осы жерге алып келеді. Бүкіл майлы дақылдарды, барлық біздің өңірде шығаратын майлы дақылдардың бәрін осы жерде өндіруге болады. Ал майға сұраныс бар, өздеріңіз үйде білесіздер ғой, тамақ дайындайтын. Сапасы жақсы ма? Тамақ дайындайтын сіздер ғой, білесіздер ғой. Сапасы жақсы. Сондықтан құтты болсын, сіздермен кездескеніме өте қуаныштымын. Қайта іске қосылған зауыт өнімдерінің сапасы өзгелерден қалыс қалмайды. Себебі нарық заманында оралдық май өнімдеріне деген сұраныс басым. Мәселен, Теректі ауданында бой түзеген май комбинатының өнімдері өткен 2017 жылдың 1990 айынан бастап көрші Өзбекстан, Түркменстан елдеріне экспорттала бастапты. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Александр Грабарев, ТДК Қырекі телеарнасы. Облыс орталығын дамыту мәселелері осы аптада тағы да облыстық әкімдікте қаралды. Бүгінгі таңда қала бюджеті 40,16 миллиард теңгені құраса, бұл көрсеткіш өткен жылдармен салыстырғанда 82% артқан. Бюджеттің басым бөлігі, яғни 38% білім беру саласына бағытталса, 32% құрылыс саласына жұмсалмақ. Мәселен, білім беру саласында алдағы жылдар облыс орталығынан 6 бірдей мектепті салу жоспарланса, ал құрылыс саласында биыл 21 көпқабатты баспананың құрылысы басталмақ. Оның сыртында шаһарымыздағы көше жолдары мен көпірлерді жөндеу үшін де бюджеттен қомақты қаржы бөлінетін болады. Болашақта Орал шаһарында қолға алынатын
ауқымды жұмыстар жөнінде толығырақ тілші сюжетінен көрейік. Бүгінгі таңда баспанаға қол жетпей жүрген жандардың қарасы қалың. Мәселен, облыс бойынша 22 мың адам пәтер кезегінде тұр. Соның 19 мыңы Орал қаласы бойынша кезекте тұрғандар. Аталмыш мәселені шешу үшін шаһар аумағында тұрғын үйлердің құрылысы биыл да жүзеге аспақ. Сондай-ақ Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасының аясында екі көп қабатты тұрғын үйдің құрылысы басталыпты. Жалпы алғанда облыс орталығында 159,1 мың шаршы метрді құрайтын 21 үйдің құрылысы жүргізілмек. 2017 жылы бастау алған 5 көп қабатты тұрғын үйлердің құрылысы ағымдағы жылы жалғасын табады. Екі тұрғын үй Қазақстан тұрғын үй құрылыс жинақ банкі салымшыларына арналған облигациялық қарыздар есебінен 210 пәтер және бір тұрғын үй халықтың әлеуметтік топтарына арналған 180 пәтерлі тұрғын үй болып табылады. Сонымен қатар қаламызда Нұрлы жер тұрғын үй құрылысы бағдарламасы бойынша 2 тұрғын үйдің құрылысы басталып кетті. Облыс орталығын дамытуға арналған жиында апатты деп танылған тұрғын үйлер туралы да сөз болды. Мәселен, 2016 жылы қабырғасы сөгіліп тозығы жеткен 43 тұрғын үй Түркеуде тұрған еді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында былтырғы жылы 90 пәтерлік тұрғын үй қолданылуға берілген болатын. Ал биылғы жылы 2017 жылы құрылысы басталған 6 қабатты 136 пәтерлі тұрғын үйдің құрылысы аяқталады деп жоспарланып отыр. 2018 жылы апатты бір үйдің бұзу жұмыстарын бастап кеттік. Бұл Құрманалиев көшесіндегі қазіргі таңда фундаменті құйылып жұмыс басталып кетті. Бұдан бөлек 13 үйдің бұзу бізде жоспарымызда тұр. Барлық көлемі 13 апатты және тозығы жеткен үйдің құрылысын бұзып, бұның орнына 1,5 пәтерлі тұрғын үй салынып, апатты және тозығы жеткен үйлерді жаңа тұрғындардың 432 отбасын қамтитын боламыз. Сондай-ақ жиын барысында шаһарымызда жаңадан бой түсетін Ақжайық ауданы туралы баяндалған болатын. Келешекте жаңа ауданда 150 көп қабатты тұрғын үй бой түсіп, 8 мектеп пен 9 балабақша, 78 балаларға арналған алаңдар орын тебет деп жоспарлануда. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК Грека телеарнасы. Құрметті телекөрермен, әдеттегіше бағдарламамыздың келесі бөлігінде қаржылық шолу айдары айдарымыздың тұрақты шолу жолаушысы және сарапшымыз Ақбаян Мұратқызы. Ақбаян, студияға қош келдің. Қош көрдік. Жалпы Қазақ газыне қазіргі алыс жақын шетелдерден зор қызығушылық туып отыр деп естіп едім. Бұл қаншалықты рас? Әрине, бұл рас. Бір қуантарлығы, Қазақстаннан Украинаға тасымалданатын сұйытылған газдың көлемі жылдағыдан 30% артып отыр екен. Сонымен қатар елімізде орын алған көктемгі жылу акциясы бойынша елімізде бензиннің бағасы да арзандап жатыр. Бәрекелді, қаншаға арзандаған? Бұл жүргізушілер үшін өте қуанышты жаңалық болып тұр. Иә, мұны қаржылық шолу айдарынан біле аласыздар. Рахмет, ендеше тағатсыз сенің айдарыңды тосатын боламыз. Кезек өзіңде. Рахмет. Армардақ тағайын эфирде апта ішінде еліміздің қаржылық экономикалық жаңалықтарынан құлағдар ететін қаржылық шолу айдары. Қазмұнайға жанар жағармай құю бекеттері желісінде көктемгі баға жылулығы аясында АИ-92 бензинінің бағасы 159 теңгеге дейін төмендет деп хабарлайды мақ.кз ақпарат агенттігі. 12 сәуірден бастап Қазмұнайгаз жанар жағармай құю бекеттеріндегі желісінде көктемгі кезеңде 4 теңгеге төмендеген және литріне 159 теңгені құрайды. АИ-92 бензині мұнай өнімінің ең танымал түрі және компанияда аталған қадамды барлық қазақстандық әуесқой бағалайды деп үміттенеді, делінген компанияның хабарламасында. Айта кетейік, бүгінде Қазмұнайгаз бөлшек сауда желісі 340-тан астам жанар жағармай құю станцияларын қамтиды. Олар қалаларда, республикалық маңыздағы негізгі тасжолдарда, сондай-ақ Қазақстанның шалғай ауылдық аудандарында орналасқан. Ұлттық банк Қазақстанның тұрақты даму қорына 130 миллиард теңге бағыттайды деп хабарлайды ТЛСЕ. Ұлттық банктің қаулысымен аталған қаражат ипотекалық тұрғын үй заемдарын қайта қаржыландыру бағдарламасы бойынша бөлінген. 133 миллиард теңге 2017 жылдың 30 маусымында бекітілген банктік сектордың қаржылық тұрақтылығын жақсарту бағдарламасын жүзеге асыруға арналған. Сонымен бірге 23 миллиард теңге 2016 жылғы 1 қаңтарға дейін шетелдік валютада берілген ипотекалық тұрғын үй заемдарын қайта қаржыландыруға жұмсалады делінген құжатта. Ұлттық банкте түсіндірілгендей, банктік сектордың қаржылық тұрақтылығын арттыру бағдарламасының іске асырылуына арналған 1 тармақ бойынша қаражат көлемі айырбас бағамының айырмашылығының негізінде өзгерді және қазіргі уақытта ол 137 миллиард теңгені құрайды.
Ал 2018 жылдың қаңтар-ақпан айларында мүлікті залалдан, ерікті сақтандырудан жиналған сыйақы көлемі 28 миллиард теңгені құраған. Бұл 2017 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1,6%-ға көп. Мүлікті сақтандырудың көлемі жалпы жиналған мүлікті ерікті сақтандырудың сыйақысымен салыстырғанда бір жылда 63%-дан 71%-ға дейін өскен. Саладағы сақтандыру төлемдерінің көлемі 3,2 есе өсіп, 3,5 миллиард теңгеге жетті. Бұл мүлікті ерікті сақтандырудың жалпы көлеміндегі саланың үлесін 18,13%-ден 70,16%-ға ұлғайтты. Бұл көрсеткіштерден байқайтынымыз, қазақстандықтар мүліктерін ерікті сақтандыруға көбірек көңіл бөле бастаған. Биылғы жылдың алғашқы 90-да Қазақстаннан Украинаға тасымалданатын сұйылтылған газдың көлемі 30%-ға артты. Бұл туралы халықаралық экспро сараптамалық компаниясы мәлімдейді. Қазақ газының арқасында Украинаның пропан-бутан нарығы дағдарысты еңсеріп, сапалы әрі еуропалық стандартқа толық жауап беретін газ тұтынып отыр. Қазақстанның мұнай өндіретін зауыттарының сұйытылған газы Украинаға тұрақты түрде тасымалданады. Небәрі 3 айда Украинаға жеткізілген сұйық отынның көлемі 30%-ға артып 36 мың тонна газды құрады. Бұл соңғы 8 жылдағы ең үлкен көрсеткіш. Қазақстаннан жеткізілген пропан-бутан сапасы жоғары, еуропалық талаптарға сай деп мәлімдейді сала мамандары. Украинада сұйытылған газға сұраныс жыл сайын артып келеді. Айталық, автогазға деген қажеттілік тек бір айда 150 мың тоннаны құраған. Халықаралық экспро сараптамалық компаниясы қазақстандық сұйытылған газ тасымалының артуына екі фактордың ықпал еткенін айтады. Алғашқысы, Украина пропан-бутанды автогаз ретінде тұтынатын әлемдегі ірі 10 мемлекеттің қатарына енеді. Екінші фактор – Қазақстанның өнімі сапалы әрі өндірушілердің баға саясаты Украина трейдерлерінің көңіліне қонымды болып тұр. Қадірменді көрермен, апта ішінде келіпскен еліміздің қаржылық экономикалық жаңалықтар легі осындай болды. Экономикамыз тұрақты болсын, келер аптада жүздескенше. Өткен демалыс күндері өңіріміздің Зеленов ауданына қарасты Переметный ауылының маңындағы Деркөл өзеніне салынған бөгетті су бұзып кетті. Көктемде келген суды тиімді пайдаланып, ұстап қалу мақсатында салынған нысанға өткен жылы күрделі жөндеу жұмыстары жасалған. Алайда биылғы ағын су бөгетті бұзып өтіп, өзенді бойлап төмен кеткен. Абырой болғанда апаттан ешкімде ешбір елді мекенде зардап шекпеді. Бірақ сол жердегі жергілікті биліктегілердің бірі қынжылатыны есіл еңбекпен үлкен үміттің суға ағып кеткені. Бөгеттің құрылыс жұмыстарын жүргізген мердігер мекеменің заң бойынша әлі де 2 жыл кепілдігі бар екен. Сол себепті мердігерлер нысанды қайтадан қалыпқа келтірулері керек. Толығырақ тілші сюжетінен білейік. Сәуірдің 8-і күні қар суы жиналған бөгеттің кей жерлері жарыла бастаған. Тәулік бойы аққан су бетонды тақталардың басқа да бөліктерін жарып кеткен. Келген шығын көлемін арнайы комиссия анықтайды. Облыс басшысының тапсырмасына сай мердігер кепілдендірілген міндеттемеге сәйкес барлық ақауларды ретке келтіруде. Өңір басшылығының баспасөз қызметкерінің берген мәліметіне сүйенсек, нысанды жобалаушы да жауапкершілікке тартылмақ. У нас прошлый год построили. Салынған дамбы құрылысына бюджеттен 71 миллион теңге бөлінген болатын. Негізгі дамбында су жіберетін бөгетті де Орал Стройинвест мердігер мекемесі салды. Сәуірдің 8-і бұл бөгетті су жарып өтті. Қазір нысан орнында мердігер мекеменің арнайы техникасы жұмыс істеуде. Ал дамбыға жүрер жолда жергілікті полиция қызметі әзірге жауып тастапты. После этого факта бұл фактіден кейін облыс әкімі бөгетті қайта қарауға байланысты тапсырма берді. Кепілді міндеттерге сай мердігерлер бөгетті өздері қалпына келтіреді. Кепіл уақыты 2 жыл. Айта кетерлік, бұл бөгет 5 миллион текше метр суды сақтау үшін салынған болатын. Жиналған су егістікті жазғы маусымда суландыру үшін пайдаланылады. Қуанар Мысығалиева, Айболат Жағыппар, Рустам Жұмашев, ТДК Қырайка телеарнасы. Шахарымызда заңсыз жолаушылар тасымалдаған үшін 9 Volkswagen шығарам маркалы автокөліктің жүргізушісі әкімшілік жазаға тартылды. Жүргізушілер заңсыз жолаушы тасымалдап, жолаушылардың қауіпсіздігін ескермегендігімен қоса, заңды жүргізушілердің пайда табуына да көлденен кеселдік келдірген. Жергілікті полиция қызметкерлері енді олар осы істерін тағы да қайталап қолға түссе, автокөліктерін тәркілеу туралы шешім шығарамыз деп шүйлеп отыр. Расымен де осындай жеке тасымалдаушылардың қатысымен жол көлік оқиғаларының жылма-жыл көбейе түскені белгілі. Ал ендігі күнде тәртіп сақшылары жолаушы тасымалдаушылардың қатаң тергеп, жол апаттарының алдын алуға өз септіктерін тигізбек. Толығырақ тілші сюжетінен көрейік.
Volkswagen шарам маркілі көліктердің қатысымен жол көлік оқиғаларының жиілеуі тексерісті күшейтуге себеп болып отыр. Жолаушы тасымалының қауіпсіздігін сақтау мақсатында жергілікті полиция қызметі бақылауды қатаңдатты. Мұндай көліктердің жүргізушілері жылдамдықты шамадан тыс асырып, өз мүмкіндіктерін асыра бағалап, қаншама жанның өмірін қатерге тікті. Қайғылы жағдайлардың бірі де оларға сабақ болмайтын сыңайлы. Себебі ешқандай рұқсат құжатынсыз адам тасуларын тоқтатар емес. 9 водителей Шаранов привлечены за 9 бірде Шаран автокөлігінің жүргізушісі заңсыз жолаушы тасымалдаған үшін әкімшілік кодекстің 464-ші бабы бойынша жауапкершілікке тартылды. Егер жыл ішінде олар тағы да адам тасымалдап қолға түсетін болса, сот шешімімен олардың автокөліктері тәркіленетін болады. Қазір заңсыз жолаушы тасымалдаушылар өз істерін заңдастырып, талаптарға сай құжатын рәсімдеп, осы іспен айналысып отырғандардың алдын орап, нәпақаларынан қағып отыр. Желмен жарысқан 100-ге тарта осындай автокөлік күн сайын Орал Ақсай тас жолының бойымен қатынайды. Оларға тосқауыл қоюға тек жол сақшылары ғана қауқарлы. Мы обращались в акимат, чтобы взять во время. Біздер бұл мәселемен әкімдікке жүгіндік. Уақытша болса да мәселемізді шешіп берсін деп сұрадық. Пираттармен өз күшімізбен күресе алмаймыз әрине. Жол сақшылары жолдың бойында оларға тосқауыл қойып, қолға түсіріп жатады. Диспетчерлердің айтуынша, полиция қызметкерлері үнемі жүргізушілермен сөйлесіп, семинарлар өткізіп отырады. Рейске шығардың алдында әрбір водитель өзінің несін біз айтып түсіндіреміз, что ара қашықтықты соблюдать етуге, километрді 90-80 соблюдал. Все, ол басқа не айтамыз, что водительмен были вежливы, скоростын соблюдал. Солай шығарамыз та. Жолаушылар қандай көлікпен қатынауды өздері таңдайды әрине. Мамандар бұл орайда көлікке отырмас бұрын өз өмірін аманаттап тапсыратын жүргізушінің құжаттарын тексеруге кеңес береді. Привык как бы на шаране, потому что побыстрее немножко. Шараммен жүрген әлдеқайда тезірек. Адамның саны толғанша күтіп тұрмайсың. Мен үшін өте ыңғайлы. 2017 жылы 15 ірі жол апаты тіркеліп, бейбіт күнде тас жолдың бойында 35 адамның өмірі қиылған. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Рустам Жумашев, ТДК 42, телеарнасы. Құрметті телекөрермен, әдеттегі дәстүрмен бағдарламамыздың келесі бөлігінде қауіп-қатер айдары айдарымыздың тұрақты жолаушысы және тілшіміз Қуанар Мұсағалиева. Қуанар, студияға қош келдің. Рахмет, жандос. Осы апта бойына қалада қандай оқыс оқиғалар мен қылмыстық жағдайлар болды? Иә, жандос, осы аптаның соңғы аптада өзінде екі бірдей тұрғын үй өртенген көрінеді. Бұндай жағдайлардың алдын алу үшін қазір төтеншеліктер жаппай тексерістерді бастап кетті. Сауда орталықтарының 55-і тексерістен өтетін болды. Өрттің шығуына не себеп болыпты? Өрттің шығуына әдеттегіде электр желілерінің тұйықтауы себеп болған. Рахмет, ендеше кезекті өзіңе берейін. Рахмет, жандос. Арма ағайын. Эфирде әдеттегідей қауіп-қатер айдары. Алматыда сауда орталығының бірінен өрт шықты. Сауда орталығына келуші 60 адам бірден қауіпсіз жерге көшірілген, оның 10-ы балалар. Алатау ауданында сауда үйінің электр желісінде қысқа тұйықталу болыпты. Нәтижесінде өрт шығып, құтқарылушылар шақырылған. Абырой болғанда жапа шеккендер мен қаза тапқандар жоқ. Тілсіз жау Оралдағы үйлердің бірінде шарпып өткен. Өртті сөндіруге жедел құрамнан 4 техника мен 15 адам жұмылдырылған. Өрт сөндірушілер келіп жеткен кезде 9 қабатты жатақхананың лифт шахтасында жиналған қоқыстың жанып жатқаны анықталыпты. 70 тұрғын дереу қауіпсіз жерге көшірілген. Орал қаласы 6 шағын аудан 5-ші үй 3-ші подъездің жертөлесінде 10 шаршы метр аумағында құрылыс материалдарының жанып жатқаны туралы хабарлама түсті. Барлығы 20 адам қауіпсіз жерге эвакуацияланды. Оның ішінде 8 бала болған. Алматыдағы тау бөктерінен 19 жастағы студенттің мәйіті табылды. Алдын ала болжам бойынша ол өз-өзіне қол салған. Қалалық ішкі істер департаменті де аталмыш ақпарды растап отыр. Ведомство мәліметінше оның мәйіті 7 сәуір күні табылыпты. Қазіргі уақытта тергеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қатер аяқ астында болса, қауіп сыртқы күштердің ықпалымен іске асады. Ендеше айналамыздағы алаяқтардан абай болып, аяғымызды аңдап басайық ағайын. Өткен жылы шаһарымыздың 6-шы шағын ауданынан бой көтерген тәуелсіздік монументінің тастары сынып, туылетін бағаны желге теңселіп тұр. 2016 жылы басталған нысан құрылысына 200 миллионның үстінде қаржы жұмсалған. Алайда бөлінген ақшасы қомақты болғанымен сапасы салақ болған нысан құрылыс басқармасы мамандарының мәлімдеуінше әлі қолданысқа тапсырылмаған.
Қолданысқа тапсырылмаған, сыртыда қоршалмаған монументке жергілікті тұрғындар тіпті нысанның қасына жақындап бару қауіпті деп отыр. Толығырақ тілшіміз толықтырсын. Мемлекеттік туымыз нығайтылған тұғырдың темір тұрбасы қазір желден теңселіп тұр. Ал ту тұғырдың өзі болмашы соққының өзінен де қозғалады. Көзгөргендердің айтуынша монументтің гранит тастары кешетінде құлай бастаған. Тұрғындар қазір нысанға жақындау қауіп дегенді айтады. Себебі бүгінге дейін монумент маңы оқшауланбаған болатын. На центральной площади, где мы все собираемся. Барлығымыз отбасымызбен демалатын жаңа алаңдағы монументтің плиталары бүгін құлай бастады. Балаларымыз қауіпсіз серуендеу үшін нысанды қалпына келтіру қажет. Қалалық құрылыс бөлімінің мамандары нысанға 12 сәуір күні мамандардың барып қарағанын жеткізді. Алайда тастардың құлау себебі әлі анықталмай отыр. Подрядная организация является ТО «Марасан». Мердігер «Марасан» жауапкершілігі шектеулі серіктестігі нысан әлі пайдалануға берілген жоқ. Қазіргі таңда монументті қалпына келтіру үшін мекемеге хат жіберілді. Нысан 200 миллион теңгеге салынды. Бұл вандализмнің салдары да болуы мүмкін, себебі жаңа алаңды тексерген кезде бірнеше нысанның бұзылғанын көрдік. Тәуелсіздік монументі жаңа алаңның басты ерекшелігі екендігі рас. Алаң құрылысына 1,5 миллиард теңге қаражат бөлінген болатын. Қуанар Мұсағалиева, Айболат Жағыппар, Александр Грабаров, ТДК 42 телеарнасы. Мінекей, құрметті телекөрермендер, осымен бізге берілген уақытта өз мәресіне жетті. Келер сенбіде амандықпен көріскенше.